Армағайын, эфирде есіл ақпарат, қортынды жаналықтар. Алдымен аңдатпаған назар аударайық. Петропавлда еңбек ардагерлері мен көп балалы қарт аналарға арналған шын жүректен атты кеш өтті. Кеш барысында зейнеткерлерге құрмет көрсетіліп, концерттік бағдарлама қойылды. Облыс орталығында жас өлкетанушылар, экологтар мен натуралистердің облыстық форум өтті. Конкурсқа аудандар мен облыс орталығы мектептерінен оқушылар қатысты. Петропавлда Колхозный Косогор көшесінде жеке тұрғын үйден өрт шығып, салдарынан бір адам қайтыс болды. Қазақстан тарихы мен дүние жүзі тарихы оқулықтары енді еліміздің барлық мектебі үшін бірыңғай және базалық болады. Ұлттық арнаға берген арнайы сұхбатында Асхат Аймағамбетов осы бағыттағы өзгерістерді айтты. Енді жоғары оқу орындарында Қазақстанның қазіргі заманғы тарихының орнына Қазақстан тарихы пәні оқытылады. Яғни бағдарлама тарихтың басқа да кезеңдерін ежелгі, орта ғасырлар және жаңа заманды қамтиды. Мысалы, 6-шы сыныпта біздің мектептегі оқушылар, олар 5-ші ғасырдан 18-ші ғасырға дейін бір сыныптың ішінде, сол бір жылдың ішінде бәрін зу өткізіп өтіп шығады. Ал бірақ бұл біз қазақ үшін, Қазақстан үшін қандай кезең болды? Біз тарихты басқаша қарап жатқан жоқпыз. Біз тек қана оны мектепте қалай өтеміз, балалар оны жақсы қалай түсіну керек, және де өзінде жаңағындай отан сүйгіштік пайда болу, оны дамыту үшін істеліп жатқан жұмыс. Аралды қалпына келтіруде Қазақстан мен Өзбекстан бірлесіп жұмыс істеу керек. Бұл туралы парламент сенаты мен Олий мәжілісі сенаты арасындағы ынтымақтастық жөніндегі комиссияның жиынында айтылды. Мәулен Әшімбаевтың сөзінше, Сырдария өзенінің арнасын реттеу және Арал теңізінің солтүстік бөлігін сақтау жобасының қолға алынуы маңызды қадам. Халықаралық аралды құтқару қорының платформасын барынша пайдаланып, трансшекаралық өзендердің су ресурстарының бірлесіп басқарудың оңтайлы жолын іздестіру керек. Сондай-ақ сенат төрағасы қазіргі проблемаларды шешу үшін мемлекеттік органдармен тығыз байланыс орнатып, парламенттік бақылау жүргізуді тиімді пайдалану керек деді. Главы наших государств на регулярной основе. Мемлекет басшылары арал проблемасын шешу және трансшекаралық су ресурстарын тиімді пайдалану маңызды әрі кезек күттірмейтін мәселе екеніне үнемі мән беріп келеді. Кезінде бірегей су қоймасы болған арал қазіргі таңда өңірдегі елдер үшін орасан зор экологиялық проблемаға айналып отыр. Бұл ынтымақтастықты нығайту және аралды қайта жандандыру үшін озық тәжірибе мен технологияларды кеңінен қолдануға мүмкіндік екені сөзсіз. Бүгін орталық сайлау комиссиясының төрағасы Нұрман Әбдіров Еуропалық одақтың Қазақстандағы елшісі Кеуститус Янкаускаспен кездесті. Сондай-ақ кездесуге комиссия хатшысы Мұхтар Ерман мен елшінің орынбасары Мачей Маделински қатысты. Кездесу барысында комиссия төрағасы Еуроодақтың Қазақстандағы елшісін орталық сайлау комиссиясының қызметімен құттықтап, халықаралық қоғамдастық өкілдерімен ашық саясатты іске асыру мен ынтымақтастықты кеңейту жөніндегі жұмыстың жаңа тәсілдерімен таныстырды. Жаңа саяси реформалардың тұжырымдамалық негіздеріне ерекше назар аударылды. Кездесу қорытындысы бойынша сындарлы диалогтар жалғастыру және ынтымақтастықты кеңейту, тәжірибе мен ақпарат алмасу, бірлескен іс-шаралар өткізу туралы уағдаластыққа қол жеткізілді. Петропавлда өңіріміздегі еңбек ардагерлері мен көп балалы қарт аналарға арналған шын жүректен атауымен кеш өтті. Шараны облыстық мәслихаттың аманат және ауыл партиясының депутаттары ұйымдастырды. Кеш барысында зейнеткерлерге құрмет көрсетіліп, концерттік бағдарлама қойылды. Қарты бар елдің қазынасы бар. Облыстық мәслихаттың ауыл және аманат партиясының депутаттары өңіріміздегі еңбек ардагерлері мен көп балалы қарт аналардың басын қосып, құрмет көрсету кешін өткізді. Отырысқа қаладағы ардагерлерден бөлек Шалғай аудандарда тұратын ата-әжелер де шақырылды. Олар өз заманында ел дамуы үшін еңбек етіп, маңдай терін төккен азаматтар. Честовали людей, потому что в нашей области очень много достойных людей. Біздің облыста құрметке лайық азаматтар өте көп. Бүгін солардың басын қосып, осы іс-шараны ұйымдастырып отырмыз. Үлкенге құрмет, кішіге ізет етуді ұмытпауымыз керек. Зейнеткерлердің өткен өмірі көпке үлгі. Шын жүректен тілектер айтылып, шын жүректен алғыстар білдірілді. Одан қалды ардагерлер өздерінің естеліктерімен бөлісіп, оларға концерттік бағдарлама ұсынылды. Наше первое мероприятие после столь длительного карантина. Бұл алғашқы рет ұйымдастырылып отырған іс-шара. Әрине, мұнымен шектеліп қалмаймыз. Мұндай жиындарды ұйымдастырудың маңызы жоғары деп санаймын. Себебі қарт аналар мен ардагерлер біз үшін қандай маңызды екендерін сезінулері керек. Оларға осы мейрам арқылы көтеріңкі көңіл-күй сыйлағымыз келеді.
Бақыт Бексутанова 6 баланың анасы, күміс алқа егері. Балалары бүгінде қоғамның әр саласында табысты еңбек етіп жүр. Көп балалы қартана көрсетіліп жатқан құрметке алғысын білдіреді. Бізді ардақтап жатқан үкімет басшыларына мыңда бір алғыс, үш төркін санаторияға емделу орнына тегін жолдымен бардым. 8 март халықаралық әйелдер күніне әйелдерге ақшадай сыйлық беріп жатады. Шараның тағы бір құрметті қонағы Қадан Заханқызы. Ол 1992 жылы Монголиядан атамекенге қоныс аударған. Қазіргі таңда Ақжар ауданы Ақжарқын ауылында тұрады. Кейуана бүгінде 14 баладан 36 немере, 6 шөбере сүйіп отыр. Облыстық депутат мәслихатына шақырып, құрметтеп жатқандарыңа көптен көп рахмет қарақтарым. Біз 1992 жылы Монголиядан көшіп келгенбіз. Міне 30 жылдың жүзі болды. Жаман емеспіз, Құдайға шүкір. 14 балам бар, 6 ұлым бар, 8 ұлым бар, 6 қызым бар. Осылардан енді әрқайсынан 3-тен 4-тен балалары бар, немерелерім бар, 40 шақты. 6 шөберем бар. Жаман емеспіз, Аллаға шүкір. Алғаш рет өткізіліп отырған шараны дәстүрге айналдыру ойда бар. Шара соңында қонақтарға сыйлықтар таратылды. Әміре Ақбатай, Михаил Казначеев, жаңалықтар қызметі. Оқушылар сарайында өңіріміздің білім ордаларында еңбектеніп жүрген 50-ге жуық жас мұғалім, жас маман жаңа қадам атты конференцияда бас қосты. Шараның басты мақсаты білім саласында енді қадам басып жатқан ұстаздар қауымын біріктіріп, өзара тәжірибе алмасу үшін алаң құру. Ақмарал Мерейбек мұғалімдер отбасында өсіп тәрбиеленген. Сол себепті болар бала кезімнен ұстаз болуды армандадым, дейді жас маман. Ол туған қаласы Нұрсұлтандағы гуманитарлық колледжін мектепке дейінгі тәрбие және оқыту мамандығы бойынша тәмамдаған. Кейін жоғары білім алу үшін Манаш Қозыбаев атындағы университетіне оқуға түскен. Қазіргі таңда Ақмарал дипломмен ауылға бағдарламасы аясында Қызылжар ауданындағы Мирас балабақшасында тәрбиеші болып жұмыс істейді. 2 жылда жинаған тәжірибесімен ол өзімен қатарлас әріптестерімен қуана-қуана бөлісіп, үйренерім мол, дейді. Бұл мамандыққа келу үшін ең алдымен өз жұмысын, балаларды жақсы көру керек, өз мамандығын жақсы көру керек, мұғалімдік қасиеттер бойында болу керек, қорықпау керек, алға ұмтылу керек, барынша білім алуға тырысу керек. Балалармен жұмыс жасаған өте қатты ұнайды. Балалармен жұмыс жасау барысында эмоционалды көңіл-күй жоғары болу керек, баламен бала болып ойнау керек, образға кіру керек. Ақмарал секілді конференцияда бас қосқан 50 жас маман бір-бірімен танысып, өзара тәжірибе алмасты. Жалпы ұйымдастырушылардың сөзінше, мұндай іс-шараның мақсаты жас мамандар қауымдастығын құру. Бұл жерде білім саласында жаңадан еңбектене бастаған қыз-жігіттердің кәсіби тұрғыда өсуіне жағдай жасалмақ. Бұл іс-шараға білім беру саласында биік шыңдарға жеткен ең жас талантты педагогтар жиналды. Бүгінгі кездесуіміздің мақсаты біздің өнерде заманауи білім беруді дамытуға серпін бере алатын жас педагогтар ассоциациясын ұйымдастыру болып табылады. Бүгінгі күні облыс аумағында 464 мектеп бар. Онда 16 мыңға жуық мұғалім жұмыс істейді. Соның 3051-і жас маман. Олардың басым бөлігі Ғабит Мүсірепов ауданындағы білім беру ошақтарында еңбектенеді екен. Майгүл Сейілбек, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі. Малдың қарусыз қалуы, олардың жолға шығуы әсіресе түнгі уақытта жол көлік оқиғаларына себеп болады. Жыл басынан бері солтүстік Қазақстан облысында осындай 3 жол көлік оқиғасы тіркелген. Қуанышқа орай адамдар зардап шеккен жоқ. Осындай апаттардың алдын алу үшін полицейлер қандай жұмыс атқаруда? Облыстық полиция ведомствосының баспасөз қызметі дайындаған материалдан қараңыз. Жануарлардың қатысуымен болатын жол көлік оқиғаларын алдын алу жергілікті полиция қызметінің маңызды жұмыс желісінің бірі. Патрульдік полиция қызметкерлері жүргізушілермен профилактикалық әңгімелер жүргізеді. Автокөлік жүргізушілерінен қырағы болуды, жануарлардың кенеттен пайда болу қаупі туралы ұмытпауды сұрайды. Куда едете? Домой, куда? Белый. В ночное время суток повнимательнее будьте. А мне у нас 100 километров. Скот выбегает. Вы знаки видите там, предупреждающие? Помогают ли они вам вообще? Внимание, конечно, немного обращать больше. Повнимательнее будьте. Ага, спасибо, до свидания. Давайте, счастливо.
Учаскелік инспекторлар жиындарда халыққа еркін жайылымға жол бермеуді түсіндіред. Иесіз мал табылған жағдайда полицейлер оны арнайы орамдарға орналастырады. Олар иелері анықталғанға дейін қамауда болады, ал иелері әкімшілік жауапкершілікке тартылады. 2020 жылғы 14 тамыздан бастап ауыл шаруашылығы жануарларын жаю ережелері қолданылады. Сонымен жыл басынан бастап әкімшілікке Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 408 бабы бойынша 320 ауыл шаруашылығы жануарларын иелері тартылды. Осы жылдың басынан бастап арнайы орамдарға жануар орналастырылды. Мұдан басқа облыс автожолдарында жүргізушілердің назарын аудару үшін патрульдік автомобильдердің 18 макеті және жануарлардың 27 макеті пайдаланылады. Полиция қызметкерлері оларды жолдардың ең қауіпті учаскелеріне орналастырады. Тәртіп сақшылары мал иелерінен малды қараусыз қалдырмауды сұрайды. Айгерім Құсайынова полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Петропавлда жеке тұрғын үйден өрт шығып, газ баллоны жарылды. Оқиға орнынан ер адамның денесі табылды. Оқиға 21 сәуір күні кешкі сағат 9-дан кете болған. 101 телефонына Колхозный Косогор көшесіндегі 33 үйде өрт шыққаны туралы хабарлама түскен. Оқиға орнына нөмірі 1 мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінің кезекші ауысымы жіберілді. Отты ауыздықтауға 8 маман және 2 өрт сөндіру көлігі жұмылдырылды. Мамандар келген кезде үй уауап жанып жатқан, үйдегі газ баллонында жарылған екен. Салдарынан үй монша қабырғалары мен шатыры, көршілердің саяжай үй шатыры мен қабырғалары бүлінген. Оқиға орнынан 1962 жылғы ер адамның мәйіті табылды. Тілсіз жау сағат 22:23-те толық сөндірілді. Қазір өрттің шығу себебі анықталып жатыр. Бірінші өрт сөндіру бөлімдері келгенде осы артындағы 4 құрылыс жанып атты. Оның ішінде 2 үй, біреу мойшаның төбесі, біреу ар жағында саяжай үйдің төбесі. Өрт шыққан артындағы уақытша салынған үй, соның ішінен өрт шықты. Оның ішіне біздің бөлімдер келгенше газ баллон жарылды. Сол ішінде бір адамның мәйіті табылды. Жалпы жыл басынан облыс бойынша 189, ал Петропавл қаласы бойынша 55 өрт тіркеліп, 17 адам қаза болған. Эссе жазу – қазақтың мақал-мәтелдерін орысшаға және ағылшын тіліне аудару. Петропавлда облыстық тіл шебері байқауы өтті. Білім бәйгесінде қалашілік және аудан аралық кезеңнен сүрінбей өткен 9 қатысушы бақ сынады. Үш тілді сайыс жайлы келесі бейнематериалда. Облыстық тіл шебер байқауы үш кезеңнен тұрады. Біріншісі ел таным деп аталады. Мұнда қатысушылар ортаға шығып экранда көрсетілген сурет бойынша қазақ елінің тарихын немесе ұлы тұлғалардың өмір баяндарын үш тілде баяндаулары тиіс. Ереже бойынша бір тілде айтылған ой екінші тілде қайталанбауы қажет. Жамбыл ауданындағы Жаңажол ауылында дүниеге келді. 1923 году он поступил в РАПФАК. Ғабит Мүсірепов ауданынан келген Махабат Алхатоваға қазақ хандығы тақырыбы бұйырды. Білімді де білікті ұстаз тапсырманы үш тілде де оңай орындап шықты. Жалпы нәзік жанды өмірінің 15 жылын ұстаздыққа арнаған. Ол аудан орталығындағы мектептердің бірінде ағылшын тілі пәнінен сабақ береді. Оған қоса мемлекеттік қызметшілерге де шет тілін үйретеді. Тіл және мәдениет бөлімінде мемлекеттік қызметкерлерге ағылшын тілінен сабақ беремін. Бір топта 15 адам қатысады. Ағылшын тілін үйренуге өте ынталы қазіргі жастар әсіресе. Осындай тіл конкурстарын жылда өткізіп, тілді, мемлекеттік тілді қолдау аясында, яғни және де жастарды осындай тіл үйренуге баулайтын осындай конкурстардың болғаны өте жақсы деп ойлаймын. Екінші кезең сөз таным. Мұнда қатысушылар қазақтың мақал-мәтелдерін орысшаға және ағылшын тіліне аударулары қажет. Міндетті түрде мақал-мәтелдің мағынасын қазақ тілінде жеткізу қажет. Тапсырманы орындауға берілген уақыт 2 минут. Үшінші кезең ой таным. Берілген орта тақырып бойынша мемлекеттік тілде эссе жазу, басқа тілде баламасын немесе аудармасын айту. Жалпы облыстық тіл шебері байқауында 9 қатысушы бақ сынады. Олардың біреуі петропавлдық болса, қалғаны аудан өкілдері. Сайысқа қатысқандардың барлығына дипломдар мен бағалы сыйлықтар табысталды. Тірі табиғат тақырыбында петропавлда жас өлкетанушылар, экологтар мен натуралистердің облыстық форумы өтті.
Конкурста аудандар мен облыс орталығы мектептерінен келген оқушылар зияткерлік ойындарда өз білімдерін сынап, экологиялық жобаларын қорғап, бейнероликтер көрсетті. Байқаудың мақсаты жастарды табиғатты қорғау іс-шараларына тарту, экологиялық мәдениетті қалыптастыру. Жылда дәстүрлі түрде өткізілетін облыстық жас натуралистер байқауы биылда өңірдің жас өлкетанушылары мен экологтарының басын қосты. Байқаудың облыстық кезеңінде үздік деп танылғандар өңір намысын республикалық конкурста қорғайды. Олар әр номинацияда білімдерін ортаға салып, жобаларын қорғады. Біздің топтың аты экология сақшылары. Біз мұнда өзіміздің мектептің атынан келіп отырмыз. Экологиялық проблемаларды көтеріп, мысалға қоқыс, соны балаларға, жүрілерге көрсетіп, ғылыми жобалар дайындап әкелдік, экотеатр, соның барлығын көрсетіп, біз орын алуға келдік. Байқау «Туған жер», «Экотеатр», «Жасыл ел» номинациялары бойынша өткізілді. Айталық экологиялық квест оқушылардың білім деңгейін анықтайды. Бұл өте күрделі іріктеу кезеңі. Әр команданың өз артықшылықтары бар. Қазылар алқасының міндеті аталымдар бойынша үздіктерді таңдау. Бұл байқау жылда дәстүрлі түрде өткізіледі. Жылдан жылға бұл конкурсқа оқушылар мен ұстаздардың қызығушылығы артып келеді. Мұндай байқаулар оқушылардың шығармашылық қабілеттерін шыңдап, жас ұрпақты экологиялық мәдениетке тәрбиелеуге мүмкіндік береді. Сондай-ақ байқауда табиғат әлемі балалардың көзімен тақырыбында сәндік қолданбалы қолөнер көрмесі ұйымдастырылды. Форум қорытындысы бойынша жеңімпаздар дипломдармен марапатталды. Аяулым Жолмұқанова, Наталья Айтова, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі. 1 мамыр бірлік мейрамы жақындаған сайын әр мекемеде мерекелік іс-шаралар ұйымдастыруға бастады. Сондай шаралардың бірі рухани жаңғыру бағдарламасының аясында нөмірі 17-ші ұлттық өркендеу мектебінде өтті. Ол дәстүрлер фестивалі деп аталды. Басты мақсат ұлттардың достастығын нығайту, елге деген сүйіспеншілікті арттыру және дәстүрлерді насихаттау. Нөмір 17-ші ұлттық өркендеу мектеп кешенінің оқушылары мен ұстаздары мәз мейрам. Келген қонақтарды құшақ жая қарсы алып жатыр. Оларға арналып, мұнда далады дастархан жайылып, дәмі түлі ерер ұлттық тағамдар ұсынылып отыр. Ұсынылған астың бәрін мектеп мұғалімдері мен оқушылары әзірлеген екен. Саида Білмажинова бұл мерекеге арнап анасымен бауырсақ пісіріп әкепті. Мен өз ата-аналармен бірге тамақ әзірлеп осында келдім және бірге осы мерекеге дайындалған болатынбыз. Баршаңызды келе жатқан 1 мамыр бірлік күнімен шын жүректен құттықтаймын. Қазақ, орыс, татар, Әзербайжан мен Корей. Бір шаңырақ астында жиылған ұлт өкілдері бір-бірін келе жатқан мерекемен құттықтап, игі тілектерін білдіріп жатты. Мерекелік шара мектеп жанындағы 3-1 спорттық алаңда ғана шайған. Солардың біреуінде жәрмеңке ұйымдастырылса, екіншісінде ата-аналар ыстық тамақ пен шай ұсынып жатыр. Ал үшіншісінде балалар спорттық жарыстардан сынға түсуде. Жалпы шуақты мерекені атап өтуге мектептің 700-ге жуық оқушысы атсалысып жатыр. Обучается более 22 национальностей. Біздің мектепте 9 бөлім бар, 20-ға жоқ ұлт өкілі білім алады. Әр бөлімдегі оқушылар өз тілінде сабақ оқиды. Өзге тіл үйренгісі келетіндер болса, оған да жағдай жасалған. Жалпы 17-ші ұлттық өркенде орта мектеп кешенінде 2000-ға жоқ оқушы білім алып жүр. Петропавл қаласының Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары жергілікті ақындармен кездесті. Ақының ұлықтаған ел бақытты атты іс-шара замандастар жырлары жобасының аясында өтті. Тілшіміз жалғастырсын. Қасиетті Қызылжар өңірінде ойы ұтқыр, қалам ұшқыр ақындар аз емес. Шара барысында жергілікті ақындар оқушыларға ақындық өнерге қалай келгендерін айтты, өлеңдерін оқып берді. Ақындардың айтуынша мұндай кездесулер өте өзекті, әрі маңызды. Мағжан атамыз айтады, біздің жерлесіміз қажу барма тұлпарда, талу барма сұңқарда, иман күшті, оларда мен жастарға сенемін дейді. Соның ішінде бізбен кездесуге отырған балалардың бәрі, былай қарасаң, әдебиетке, мәдениетке, өнерге құштар балалар секілді. Көрініп атыр. Солтүстік Қазақстан облысы тектілердің алыптардың мекені ғой. Осы өңірде туған мүйізі қарағайдай қазақ әдебиетінен ойып тұрып орын алған азаматтарды осы жастарға айту біздің міндетіміз. Сондықтан біз қуаныштымыз. Мұндай шаралар жалғасын табу керек деп ойлаймын. Назарбаев зияткерлік мектебінің 9-ші Б сыныбы оқушысы Махаббат Тоқтар қалам тербеп өлең жазып жүр. Жыр жолдары арқылы туған жерге, табиғатқа деген махаббатын білдіріп, адамгершілік, достық тақырыбын таңдаған. Ол жергілікті ақындардың шығармаларымен де жақсы таныс. Біздің мектебімізге
осы жерлестер, жерлес болып келетін ақындарымыз біздің мектебімізге келіп, өзінің тәжірибесімен таныстырып жатыр. Яғни ақындық жолында қандай қиындық туғандығын және біздің жалпы ақындық жолға деген талпынысымызды, қызығушылымызды арттырғанын сөзсіз. Жергілікті ақындардың мен осы аптада Нұргүл Оқашева деген ақынмен таныстым. Осы ақын шынымен де мен оның осындай өлеңдер шығаратын жаңағына білдім. Және де оның шығармалары маған қатты ұнады. Шынымен өзім Құмыра көрсем деген шығармасын оқып, оның, яғни Мария деген қыздың құмырасын қалай сындырып алған және де нені сезінетін. Жиын барысында мектеп оқушылары ақындарға сұрақтарын қойды, сұхбат құрды. Ал жергілікті қаламгерлер білімдерімен бөлісіп, өздерінің ағалық кеңестерін айтты. Айгерім Құсайынова, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі. Петропавлда құқық қорғау органдары мен күш құрылымдары арасында қазақ күресі бойынша Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігінің чемпионаты басталды. Жарысқа 26 команда қатысып, Қазақстанның барлық өңірлерінің өкілдері өнерлерін көрсетті. Әріптесім тарқатады. Полиция қызметкерлеріне 30 жыл толуына орай Петропавлда құқық қорғау органдары мен күш құрылымдары арасында қазақ күресінен Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігінің чемпионаты басталды. Чемпионатқа Ақмола, Алматы, Атырау, Маңғыстау, Түркістан, Жамбыл, Шымкент, Қызылорда облыстарының 200-ге жуық балуаны қатысқан. Олар 6 салмақ дәрежесінде сынға түседі. Бүгінгі жарысымыз Қазақстан Республикасының полициясына 30 жылын арнап отқан Спартакиада және Динамо арасындағы жарыс болып отыр. Қазақстан Республикасының бірінші күнде 66-74-82 салмақ дәрежесінде балуандар күресіп отыр. Ертеңінде 90-100-100-ден жоғары салмақ дәрежесінде балуандар күреседі. Жарыстың ашылу салтанатына Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт вице-министрі Серік Жарасбаев және Динамо дене шынықтыру спорт қоғамы орталық кеңесі төрағасының орынбасары Асқар Омарқұлов қатысты. Қайыров Батырхан, Солтүстік Қазақстан облысы полиция департаментінің қызметкері. Батырхан қарсыласына бүк әдісін қолданып басымдылықпен жеңіске жетті. Енді ол келесі айналымда өнер көрсетеді. Дәрігер, қарсыласы өте мықты. Дәрігер, врач. Шымкент қаласының балуаны. Өте мықты балуан. Дайындықта жүрген балуан, сонымен бүгін ұпаймен жеңіске жетті. Келесі айналымға жолдама алғандардың бірі Қазақстан Республикасының ұлттық ұлан әскери институтының қызметкері Азат Ибадулла. Айтуынша, қазақша күреспен 15 жылдан астам уақыт айналысып келеді. Қарсыласым жақсы. Енді сол өзім істейтін әдісім енді ыңғайлы болды. Ұттым. Чемпионат үш күнге жоспарланған. Жеңімпаздар Динамо барысы белбеуін тағады. Алдияр Жылқайдаров, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі. Бүгінгі келіп түскен ақпараттар легі осындай. Келесі кездескенше, қош аман, сау болыңыздар.